Жаңа сабағымызды бастамас бұрын, біз сіздермен өткен сабаққа көз жүгіртейік. Өткен сабақта біз Қабдеш Жұмаділовтың тағдыр романын қарастырған болатынбыз. Бұл тағдыр романы қазақ халқының басынан кешірген ауыр бір кезең, екі империяның алашты ата қонысы болған сайын, даланы екіге бөліп, шекара сызығын жүргізген кезең арқа өткен роман екен. Роман Ресей мен Цин империясы Шығыс Түркістан мен Орта Азиядағы иеліктерін айқындап, енші бөлісуді 19-шы ғасырдың 80-ші жылдарынан бастаған екен. Осы кезде Тарбағатайдың күнгейін мекен еткен халық тағдыры, Цин империясының өз аз халықтарға жүргізген саясаты, шынайылық пен шығарманың өзегіне арналған екен. Романның басты кейіпкері Дәмежан. Бұл Шәуешек аймағының губернаторы Шиямбының қарауында тілмаш болып қызмет атқарады. Дәмежанның өмір жолы, тіршілік соқпағы, халық үшін, халықтың қамы үшін күресі және оқиғаның соңында Дәмежанның тағдыры туралы ой айтылып, осы романның өзегіне айналады екен. Енді өткен сабақты біз есімізге түсірсек, онда Рафт әдісі бойынша тарихи шығарманың әдебиеттегі рөлі туралы, шығарма кімдерге арналған, шығарманың формасы қандай, және туынды көтерген негізгі тақырып туралы өз пікірлеріңізді айтып көріңіздер. Бүгін біз сіздермен Әбіш Кекілбаевтың Үркер, Алаң-елең романдарын қарастырамыз. Сабақтың мақсаты қаламгердің өмірі мен шығармашылығы, тарихи романның негізгі идеясы мен тақырыбымен танысасыздар. Сабақты бағалау жүйесі көрсетілген 6 бөлім негізінде жүзеге асады. Әбіш Кекілбайұлы 16 желтоқсан 1939 жылы Оңды ауылы Маңғыстау облысында дүниеге келген. Қазақтың халық жазушысы, мемлекет және қоғам қайраткері, Қазақстан Республикасының алғашқы мемлекеттік хатшысы, парламент сенатының депутаты. Яғни бұл деректерден біз Әбіш Кекілбаевтың қазақтың саңғар жазушысы, ұлт жанашыры, қоғам қайраткері, парасатты перзент екенін біле аламыз. Әбіш Кекілбаев 1967 жылы Алматы қаласында студент болған екен. Яғни ол сіздер сияқты студент бола жүріп, өзінің армандарға қол жеткізу арқылы осындай үлкен белестерге шығып атақты жазушы болған екен. Әбіш Кекілбаевтың слайдта көрсетілгендей марапаттары көп екен. Әбіш Кекілбаевтың шығармашылық жолында жазған әңгімелері халық ішінде кеңінен оқытылады және оның әрбір туындылары үлкен философиялық мән, мағына, терең астарлы ой, өзінің туған жерінде айтылған сияқты еңіс даламен сырласу, қазақ халқының кең даласы және әр адамның ішкі философиясы туралы ой қозғалады екен. Әбіш Кекілбаевтың повестері «Бір шөкім пұл», «Күй», «Бәйге торы», «Шыңырау» және де тағы басқа видеода көрсетілген сияқты туындылары бар екен. Аудармалары Гоциден, Чеховтан, Валехо Антонио Буэрадан, Генрих Ипсеннен,
Лардко Шекспирден Фриштен аудармалар жасаган экен. Енді Әбіш Кекілбаев роман жанрында да үлкен туындылар қалдырған екен. Солардың бірі Шандос, Аңыздың ақыры, Үркер, Алаң елең, Конец легенды, Всполохи, Плеяда, Созвездия надежды деген туындылары бар екен. Енді бүгін біз сіздермен Әбіш Кекілбаевтың Үркер және Алаң елең романдарын қарастырамыз. Бұл роман Қазақ мемлекеттік сыйлығының алған екен. Үркер Алаң елең романдары Қазақ халқының Ресей патшалығына қосылуы барысы, алғаш қосылу бастаған кезі және қосылғаннан кейінгі кездер, Ресей патшалығының қазақ халқына жүргізген саясаты, ондағы қиындықтар мен дұрыс шешімдер, яғни таза тарих негізінде нақты деректерге сүйеніп жазған тарихи роман. Роман мазмұны ең бастысы нағыз өзекті мәселе қазақ елінің өз жері, өз бостандығы, дербес ел болып қалыптасу үшін талай жылдар бойы табан тіресіп жүргізген күресінің жайы, айбынды асулары. Шығармада талай тар жол тайғақ кешкен қазақ халқының басынан өткірген оқиғалар осы романда айтылады. Романның басты кейіпкерлері Тәуке, Әбілқайыр, Бөкенбай, Тескелев, сонымен қатар Қазбек би, Төле би, Әйтеке би сияқты нағыз тарихта болған адамдар осы романның кейіпкерлері екен. Бұл шығарманың ерекшелігі ол түгелде өмірде болған оқиға желісімен жазылған. Сондықтан бұл шығарма шын мәнінде тарих шежіресінде құрылған тарихи жанрда жазылған туынды. Шығармада суреттелген шытырман жағдайлар қазақ елі мен қазақ жерінің тағдыры қол үстінде тұрғанда, бостандығы мен дербестігін сақтауы қауіпті жағдай болып жатқанда, халықтың кемеңгерлігінің көрінісі керемет көрсетілген. Өмірлік мән бұл мәселелерді жан жақты орында айтылған. Бұл орайда ел ойы, ел тілегі заман талабын тапқан Әбілқайыр ханның, оның толып жатқан жақтастарының әрекеттері жан жақты талқыланып, барлық жақтарынан бірдей қайшылықтармен бірге баяндалған. Яғни бұл туынды кіші жүз ханы Әбілқайырдың Ресейге қосылуы жөніндегі нақты деректер сипаттарға сүйеніп айтылған екен. Әбіш Кекілбаев өзінің Алаң елең романы бұл Үркер романының жалғасы ретінде кетеді. Яғни қазақ жері Ресей патшалығына көп жері кірді қазақ елінің. Енді Алаң елең романында Ресей патшалығы қазақ жеріне қандай саясат жүргізді? Ол саясат қазақтарға қалай әсер етті деген сұрақтарға жауап іздейді. Яғни қазақтар сабылып ақ патшаға табынып Петербургке барады. Ресейге бодан болып қосылған қазақтарды билеп төстеу үшін Орынбор экспедициясы құрылып, қазақ жеріне келіп табан тірейді. Патшалық билеу әкімшілігінің Ор өзені бойында бекініс қала салынады. Орынбор экспедициясының алғашқы бастығы Кирилов, кейін бастығы Татишев, патша генералы Румянцев сияқты отарлау аппаратының басшыларының ойлары мен нақты іс-әрекеттері туралы айтылып,
Қазақ-орыс қарым-қатынасының саясаты, әлеуметтік мазмұны осы алаң елең романының өзегіне айналады екен. Бүгінгі сабақ сізге түсінікті болса, біз қарастырған Қабдеш Жұмаділовтың тағдыр романы мен Әбіш Кекілбаевтың үркер алаң елең романдарының өзгешеліктері мен ұқсастықтарын тауып көрейік. Тағдыр романы ол Ресей патшалығы мен Цин империясының қазақ жерін екіге бөлуі, яғни 19-шы ғасырдың 80-ші жылдары туралы айтылатын болса, Әбіш Кекілбаевтың үркер алаң романы бұл 17-18 ғасырлар қазақ жерінің Ресей патшалығына қосыла бастауы және қосылғаннан кейінгі кезеңдер туралы айтылады. Бұл екеуінің бір айырмашылығы болып табылады. Тағдыр романы ол Тарбағатайдың күнгейінде мекен еткен халық тағдыры туралы айтады. Яғни Цин империясының қол астында қалған қазақтың басынан кешкен ауыр тағдыры туралы суреттеледі және оның басты кейіпкері Тәбежан болады. Ал Әбіш Кекілбаев өзінің үркер алаң елең романдарында Ресей патшалығына қосылу, ол яғни қазақ жерінде болған қазақтардың Ресей патшалығының одағына қалай кіргендігі туралы айтылады және бұндағы басты кейіпкерлер Кіші жүз ханы Әбілқайыр болады. Екеуінің ұқсастығы екеуі де тарихи роман, екеуі де тарихи шындықты айтады және екі роман да нақты тарихи деректерге сүйене жазылған туындылар екен. Сіздер үйге көрсетілген сілтеме негізінде үркер алаң елең романдарынан үзінді тыңдайсыздар. Және осы үзіндіні тыңдай отырып, үркер романдағы кейіпкерлер және ондағы тарихи романдар, тарихи оқиғалар, алаң елең романдағы кейіпкерлер және ондағы тарихи оқиғаларды берілген кездегі тізбектеп саласыздар.